Және одан да қуанышты жаңалық бар, шымылдық жабылсын. Шымылдық жабылды, демек, қазір ортаға жаңа үміткер келеді. Кімге? Мариямға дейді. Жаңалден бері айтып отқан Гүлмира әшеме келді деп ойлаймын. Енді Гүлмира, періште ғой, періште жаным сол. Басқа кімге? Басқа ондай. Құндызға может быть. Ой, басқа жоқ, я қаһарманға дейсің ба? Қолғанатқа или Нұрланға? Қолғанатқа немесе Нұрланға. Ендеше, үміткер қабылдайтын қатысушының есімін экраннан тамашалайық. Бір қыздың көңіл күйі жоқ сияқты бар ғой. Әй, бекер таңдадау мені, қайттан танысу керек. Түй, бүгін кешке жоспарларым бар еді ғой, деп шыққан сияқты болды. Жоқ, неге? Қуандым? Бір түрін қашып кетті. Енді секірмейін ғой, қуаныштығы. Неге? Бәлкім сенің соңғы үміткер үші, бәлкім болашақ тағдырын күйеуің шығар. Амин. Неге қуанышсыз қарсыласың? Жоқ, қуанып тұрмын. Шынымен? Иә. Жарайды енді, білмеймін. Үміткерді бір кішкене ыстығырақ ілтипатпен шақырған жөн ғой деймін. Міне былай шақыру керек. Үміткер ортаға келсін! Сен қуанбасаң да халық қуанып атыр, арайлым. Отыра ғой. Сөйтіп жатыр, мен де соны айтайын деп тұрдым. Иә, сәлеметсіз бе, қош келдіңіз студиямызға. Есіміңіз? Ассалауму алейкум. Есімім Жандос. Жандос, нешедесіз? Қазіргі таңда жасым 33-те. Қайдан келдіңіз бізге? Алматы қаласынан. Осы жерде туып өскенсіз? Иә, Алматыда туып өскенбіз. Жұмыс істейсіз, енді істейтін шығарсыз, 33 жастасыз, оқу оқымайтын шығарсыз. Істемеген жерім жоқ, шынды айтсам. Бүкіл салада өзімді танып білдім, бірақ енді қазір таңда бір сүйікті бір жұмысым бар, сол жұмыспен ат салып жатқан жайымыз бар. Таптым ау айте өрдісі? Иншалла таптым, енді 33-ке келіп тапқаныма қуаныштым. Немен айналсасыз, айтасыз ба? Жоқ әлі шымылдыға шылғаннан кейін? Айтпаған дұрыс қой деймін. Неге арайламды таңдадыңыз? Арайламды, шынды айтсам, бір отырыс болды. Достармен отырдық. Сол кезде бір кісі, мен өзім сұрағам негізі, қазір таңда енді жұмыс деп, өзімнің жеке өміріме көңіл бөлмей жүрім. Ол кісі және сіз болдыңыз, есіңізде болса. Осылай енді, кім бар енді, ойыңыз енді, бөтен адам емес доспыз деп. Сонда өзіңіздің аузына шығып отырған жайымыз бар, енді арайлым дедіңіз. Және де мен сол күннен бастап, шыны керек, бұл қызға ерекше қарадым. Және де мың чеферге келдік қо, сол кезден бастап ақырындап, мұнда 3-4 қыз негізі көзіме түсті. Бірақ оның ішінде ерекшесі арайлым болды, шыны керек. Барлық интриганың барлығын бұтшытын шығарды ғой, иә, Жандос. Шынайы эмоция енді, не істейміз, шынайы бағдарлама, шынайы эмоция енді осындай болып тұр. Деген сөзі бар еді, әрдайым айтып тұратын. Арайлым танып отырған шығарсың, таныдың ғой, иә? Иә, мың чефер дегеннен кейін Жандос дегенін таныдым. Қай маусымның қатысушысы? Маусым білен, бірақ 3 па, 4 па, да? Онда шымылдық жабық тұра берсін. Онда жабық тұра берсін. Бірінші маусым болу. Жоқ, негізі түрін есіне түсіріп отыр негізі, иә? Жалпы біліп отыр ғой. Онда ашайықта шымылдық. Аша салған дұрыс. Ашылсын! Жандос, аманда сайқыш тұрыстап, қош келдің, қалың қалай. Ассалаум алейкум. Аман есен бе? Шүкір, шүкір. Енді таң жандос, осы жандосы кетті. Менің есімнен шығып кетіпті, расымен де, осыдан бір ай бұрын ғой деме? Негізі мен білдім, что Камила могла забыть, негізі оны түсіндім. Бірақ езі мен сол кезден бастап, сіз айтқан сөзіңізді, яғни мен жүрекпен қабылдадым. Одан кейін келдік, қарадым, байқап жүрдім шет жағасынан, бірақ ешкімге айтқан емеспін. Көрдіңіздер ме?
мен жұмысымды тек қана студияда емес, студияның сыртында да жасап жүрмін. Себепкер болған осы. Өзінің назын білдіріп отыр, бізде біреуге предлагать етіп жүрсеңізші, өтпейді. Болды, болды, жарайды, қоныз айтсаң болды ғой. Иә, бұндай әңгіме болған расымен де қонақта отырған кезде Жандосқа, "Эй, 33-ке келдің, қашан үйленесің?" деп сұраған кезде, "Қазір жұмысқа басыммен беріліп кеттім. Кәдімгідей әрі-бері қарауға шамам жоқ, қыздармен танысып жүрген жоқпын" деген кезде, "Отырмыз ғой міне, бізде әп-әдемі қыздар бар" деді сон. Кім деген кезде бірден арай есіме түсті, білмеймін неге екен. Оның үстіне аш айтты ғой, "Жүре бересің бе осылай жұмыс жұмыс" деп. Кішкене оң-соңына қарап жүрсеш деген кезде, "Қарайым, қарайым" деген еді. Мен айтқан негізі бір ай жұмыс істеп, бір айда мен бір ай кішкене жұмыс өз орнына тұрғаннан кейін, я буду как бы замечать, то есть за свою личную жизнь. Енді бірақ екі апта ма, қанша 10 күн өтті ғой деймін, шыдай алмадым шыны керек. Мүмкін басқа үміткер келіп алып кететін бе еді, иә? Асықтың ғой. Білмеймін енді, мүмкін, иә, ол да бар шыны керек. Оны да ойладым дейді ғой. Құндыздың ренжитіндей жағдайы жоқ енді. Жаңағы Камила бізді де айтып жүрсеңіз деп. Айтып жүрміз. Айтып жүрміз. Айтып жүрміз. Жақсылап тұрып айттық бүгінде, иә? Бүгінде айттық, иә, сондықтан енді көреміз енді, көреміз не болатынын. Әзірше арайлымға көшейік енді. Арайлым, Жандос сені таңдап келді. Қош келдіңіз. Негізі, иә, өткенде жұма күні мыңыншы эфирде көрген болатынмын. Осы жерде негізі бірінші маусым кезінде мен бақыламағанмын, білмеймін именно осы кісіні ма, негізі көрген, бірақ қатты біле білмеймін, информация білмеймін сіз туралы. Сондықтан өзіңіз жайлы айта кетсеңіз, енді жұмысыңызды көріп жүрміз, сол кезде де көрдік. Отбасыңыз жайлы, жалпы біледі ма үйдегілер, неше бауырсыздар? Қызық екен, Жандосты қалай байқамағансың? Жандос деген бірінші маусымда басынан аяғына дейін отырған, жалпы алты қатысушы қалған. Соның алты қатысушының арасында Жандос болды. Және бір жарық, есте қаларлықтай қатысушыларына бірі болған негізі Жандос, е? Негізі болғанбыз, бірақ мына соңғы 4 жыл болды ғой. Мен мүлдем Инстаграм, мүлдем бәріне бас бұрып, жұмысқа басымды сұғып, и вообще анаған вообще қатысым болмады, мүмкін сол себептен көп адамдар ұмытып та кетті. Бірақ ол маған да бір жағынан өзінің жақсы жағынан себеп болды. Өйткені мен өзім тыныштығымды таптым да, өзім сүйікті жұмыспен айналысып. Когда мен түсінгенім бойынша, жармасып-жармасып көп жұмыс келгеннен кішкене миың шатасып қалады екенсің. Негізі сіз ол мыңыншы эфир кезінде емес, алдын да бір жазғансыз маған да? Жоқ, алдында жазған жоқ оны. Жоқ, мен есіме түсірейін, маған жазған привет қан қалай деген сияқты. Ол Запорожьта тұрған тұғын. Сосын, жоқ, Сәкен емес, Сәкен емес, сіз. Содан кейін кіріп көрдімдағыны, несін, сұрайынсаңызды. И қатысушы болғаныңыз есіме түсті, бірақ мен оның жауап жазған жоқ. Кейінен қарасам осы не қылғанда, өшіріп тастаған екен жазғанын қайтадан. Ондай бар ма еді, ондай? Өтірік айтыңызшы, мен түрін эмоциясынан ақ көргім. Қатысушылардың барлығы неге сәкен-сәкен деп шулап жүрдік, шулап кеттіңіздер, жазып жүр ма не? Сәкен бәрін сәкен жазып жүр екен. Өй, сәкен, қойсайшы ондайыңды. Келетін болсаң үміткер болып келе. Мен негізі мыңыншы эфирден кейін ақырындап шетіне лайк басқам, негізі бірақ тек қана арайлымға емес, та 3-4 бар қызға бастым, шыны керек, жігіт болғаннан кейін мойындау керек. Бірақ енді ойланып-ойланып, ерекше енді арайлымға деп тоқтағанбыз. Бірақ енді жақсы көремін деп айта алмаймын, бірақ симпатия енді, қат сонда симпатия болды. Бірақ неге жазғаныңды өшіріп тастайсың? Жоқ, мен негізі, знаешь что, я боялся, что я испугаю. Шошып кете ме деп қорықтым. Үркітіп аламын. Өйткені мүмкін бұл кісі менің шынайылығымды түсінбей, яғни шынайылығымды емес, басқа жағынан жаман ойлап қалса, содан кейін соны сол мақсатында я, короче, отменил. Дұрыс, дұрыс, бір жағынан ол да дұрыс, өйткені арайлым кәдімгідей үркіп кетуі мүмкін ақ қыздардың бірі. Жоқ, затқа үркіп кетуі мүмкін. Жалпы қанша бауырсыздар? Қараңыз, мен негізі үйде үйдің кенжесімін, екі ағам бар, туған ағам, және де бір қарындасым бар Астанада. Жұмыс жасайды, енді өзім осындамын, қолымда анам, әкем. Құдайға шүкір, енді бәрі жақсы. Бірақ үлкен ағам бөлек, өзінің отбасымен. Ортаншы ағам Атырауда, ол өз отбасымен. Енді біз енді үйдің кенжесі болғаннан кейін күнде жұмыс деп, шыны керек, 24 сағаттың бір 18 сағатына жұмыс деп қаз жүгіріп жүрім. Сол үйге келсем, анам көрмей қалам кейде. Мамам ұйықтап жатады, мен ақырындап есікті ашып кіремін да. Ұйықтаймын, таңертең анам ұйықтап жатқан кезде кетіп қалам. Сосын, шыны керек, үйге енді, бұлай қарайым,
жұмысымыз деп өз жеке өмірім бөлмегенім де дұрыс емес. Өйткені үйге келін керек енді анам өзінің енді кенжесімін ғой, сүйікті прям сондай баламыз ғой енді. Ойлана келе енді тезірек енді өзімде хочется, но то, что не успеваю по времени, это дает какую-то плохую вот эту энергетику. И мне соны жеңу үшін кеп отқан жайым бар енді. Ай, жарайсың. Жалпы негізі Жандос нақты арайлымды таңдап келді. Өйткені бұған дейінгі де маусымдарда біз енді уайымдаймыз ғой, қатысушыларымыздың тағдыры не болып жатыр екен деп. Андасында айтып тұрамыз енді, көзқараларыңды салып жүріңдер, үміткер болып келгенде де ештеңе жоқ деп. Бірақ Жандос осы 5-ші маусымға дейін ондай ниет танытпаған еді. Жоқ, қажет емес маған деп. Бірақ осы жолы мен сені таңдап келіп отыр. Рахмет, Камила. Жалпы келгені дұрыс па, қуаныш па, жоқ па? Бүгін қызымыз бір қуаныштан жұрдай, білмеймін, бір эмоция ны қарызға алып беріп атыр бізге. Жоқ, ондай ештеңе жоқ. Қуаныштан шынымен андай қызығырақ болып атыр да енді. Білмеймін, енді бұрын соң қатты танымағаннан кейін ба, енді келгені де барлық жағынан қызық болып тұр, сондықтан. Білмеймін, өзім таң қалып тұрмын ба бір жағынан. Неге мен деп сұрақтар ғой, таны. Не, мүмкін просто на аудитория кішкене может шоке болғаннан кейін мүмкін сұрақтар жоқ шығар, енді мен сұрайын шын жарайды. Сіз сұрай ғой, сұрай. Мен білетін туған күн жақында туған күн екен. Шиелі өңірінен, жаңа Қызылорда облысы Шиелі кетін екен білем. Жасы қазір айтпай қойын, қыздың жасы әрине әрдайым 18 ғой. Отбасы туралы мен ол туралы білмейді екенмін да, семьяңыз, жанұяңыз туралы. Негізі ол кісілер Қызылордада ма? Иә, негізі ата-анам, бауырларым барлығы Шиелде тұрады. Ағам бар және екі сіңілім бар. Ағам үйленген, екі бала шағасы бар. Өзім Алматыдамын. Қазір менің кеңсестерім осы жақта, немен бірге оқып жатыр. Екі жыл болып келгеніме Алматыға. Екі жыл. Тамақты күшті жасайды. Жоқ, байқадым. Байқадым. Инстаграмын қопарып шыққансың ғой. Иә. Yeah. Не просто қопарғансың ғой. Кар детальны ше. Даже анау комментарийға да мән бергенмін ғой. Солай ма? Қандай комментарий? Шынайылық соншама мен ана комментарий түнімен ұйықтамай жұмыстан шаршап келемін ғой, бірақ телефон шұқылаймын. Жатқанда қараймын да ана комментарий не. Мен өткені өзімді болдым ғой, білемін. Шындық бұл енді шынайы бағдарлама болғаннан кейін көрермен бәрін шындықты көреді ғой, ол жазады. Маған шыны керек адамдардың реакциясы маған да өте қызық болды. Бірақ енді шынымды айтсам, мен де мүмкін өзімнің бағдарламамды сағынып қалған шығармын. Сол үшін де бір андай бар да, талпыныс өзім шынайы прям сол бәрін білгім келді да негізі. Бірақ арайлымды толықтай енді зерттедім, сосын жан жақтан енді шыны керек жігітпіз ғой, сұрастырғаным да бар, қалай деп жан жақтан. Түтүтү, иншалла жаман ештеңе ешқандай пікір естіген емеспін. Сол енді ойда, сол қалпында қалайық деген үміттемін. Сол жан жағың Әлібек па? Әлібектен басқа да бар негізі. Жан жағы бір жағы Әлібек, бір жағы Камила болып тұр ғой. Екі жағы. Не, білуімізше жұмысыңызды білеміз ғой. Yeah. Сол фирма қай жақта? Тауықтар қай жақта вообще? Ойбай. Тек қана тауықтар емес, кәдімгідей. Тек қана тауық емес. Бұл жерде сүт өнімдері де Құдай қаласа келесі аптадан бастап көп мөлшерде болады. Иә, етті де жоспарлап жатыр. Етті де болады. Құдай қаласа бүкіл еттің бар түрі болады. Индейка мен гусьтан бастап бәріне Құдай қаласа толтырамыз. Ассортимент жаңағы тауық пен жұмыртқа, ол 30 ассортименттің біреу екеуі ғана. Бұл реклама емес, бірақ дегенмен деймін да. Біздің үйде де тауықтар бар ғой, соған тауық жылы ыстық болып жатыр деп. Солай ма? Бізде ауылда негізі үйде енді бұл кісінікіне көп емес, бірақ 15-20 шақты тауық бар. Күніге азанда жемін беріп солайынан қарайтын тұғым. Соған енді Құдай қаласа енді барлығы болған жоқса, бірақ именно сол тауықтар дегенге қай жақта фирма деп жатқан ғой. Алматыда ма деген сияқты. Негізі Алматыда ғой енді. Алматыдан 40 шақырым жерде менің өзіміздің, яғни бұрыннан отбасылық өзіміздің фермамыз бар. Yeah. Одан 90 километрде үлкен егіндік жеріміз бар. Шабындық дей ма? Сол себептен енді Құдай қаласа көп қой енді. Иә, жалпы да жұмыста көбірек жүрем ғой деп ат, сол мақсатта сұрап жатым. Если мысалы басқа қаланың ауылдарында болса, болашақта мүмкін, болашақта егер Құдай қаласа Астанадан ашуға ниет бар, өткені бұл үлкен мегаполис Астана. Ол жерде халық көп тұрады. Құдай қаласа енді ояққа да ниет бар, енді әрдайым енді өз жұбайымды алып жүремін деп. Жандос, болды, тоқта, тоқта. Қазір сен жұмысың жайлы білемін. Жоқ, мен жұмысың айта берсең, сосын халық айтады. Мен айтайын дегенім ойым. Бұл арайлымға емес. Бұл өзінің жаңағы жұмыртқаларын жарнамалауға келді деп айтады. Мен білемін, не ол болатынын білемін. Бірақ мен шынайылықты соншама, мен бұл қызды өзімен бірге алып кетемін деп айтайын десем, айтқызбадыңыздар.
Болды жарды жұмыртқаларың жардан болай бербе. No reklама, no реклама, no reklama. Жалпы оққа маман болыңыз қандай өзіңіздің? Негізі мамандығым инженер. Политехті бітірген осы Алматы қазын туу. Инженер строитель, инженер охрана безопасности дейді ғой. ТБР, техника безопасности деген бар. Сол мамандық толықтай оқыдым. 4 жыл бакалавр, жаңа строительство да оқыдым. 2 жыл магистратура бәрін жақсы, грантпен, қызылмен бітірген. Жалпы мамандығыңызбен жұмыс істедіңіз бе? Содан не қарай? Әрине, әрине. Мен 2 жыл үлкен заводта істедім. Ол жерде ТБшник болдым. Содан кейін өз мамандығыммен Астанаға барып, кәдімгідей госслужбада 1 жылдай жұмыс істедім. Содан кейін түсіндім. Маған комитет төрағасы айтты, балам, сенің жұмыс істейтін жерің мынау емес. Сенікі оны бір орында отыра алмайтын жігіт екенін білемін. Сенің жүрегің еркіндікті қалайды. Кабинеттен кабинетке сені әрдайым тәтелерің шайға шақырады дейді. Не етесіңдер дейді сонда. Ой, аға әңгіме, ой, жұмыс қой, жұмыспен әңгімелесеміз деп қоясың. Бірақ түсіндім, содан кейін Алматыға оралдым да, параллельно дейді ғой, қоса. Қосалқы. Қосалқы, тағы да өзім жаңағы өнергеден кішкентай кезімде өнерге жақын едік. Өлең айтып, ән айтып, содан кейін ақындап дос балам шақырды, тойға тартып кетті ол бала, ивентке. Сонымен ивентпен жұмысты бірге тасыдым. Содан кейін Алла-Таланың өзі ақырындап-ақырындап ана жақтан жұмыстан, инженерлік жұмыстан мені осы қалауымға өткізіп жіберді. Балам, сен үйлену керексің деген сияқты. Мен сонда, бірақ шыны керек, мүмкін жастау болдым ғой, 5 жыл өтіп кетті. Жастау болдым, кішкене мүмкін өмірге көзім басқаша болған. Енді 5 жыл, енді 4 жыл ғой енді шынымен. 4 жыл өте келе, мен енді өзімді, ойымды басқаша өзгерттім. Өмірге көзқарас, иншалла, бәрі басқаша қазір. Қазір енді толығымен отбасына дайынмын. Иншалла, иә. Ара қатынас қашан болды сол? Осы бағдарламаға келгеннен кейін ара қатынас болды ма? Жалпы, шыққаннан кейін. Шынымды айтсам, мен білдім онда осы сұрақ болатыны, өйткені серьезный ондай қарым қатынас, осы бағдарламада болған қарым қатынастан ондай қарым қатынас болған жоқ. 4 жыл мүлдем ондай болған жоқ. Андай кішігірім бір апталық общение болады ғой, сөйлесу болды, одан тыс болған жоқ. Өйткені неге? Мүмкін мен шет жақта жүрдім. Мен Алматы қаласынан ешқашан шықпаған ғой. Бұл жерде мен Семей, Өскемен өңірлерінде үлкен жобамен жұмыспен сол жақта жұмыс жасадым да. И бір уақытты жұмыс болды ғой, деймін. Уақыты болғанда менің ағам өзіміз тендер алғанбыз, үлкен тендер. Интернет ауылдарда связь жоқ. Осы қаладан 280-300 километр жерде вообще мүлдем связь жоқ. Келсем, адамдар не тосы телефон, домашний телефонмен бір үйде ғана бар екен да. И барып сөйлеседі екен. Кезекке тұрады. Кезек кәдімгідей мен бұны көрдім де шок болдым. Содан кейін тезірек жігіттер, давайте интернет қосайық, связь қосайық. Иншалла бір 4-5 айдың ішінде жаңағы 300 километрге связьін тартып, телефон орнатып, қазір 4G интернетте жаңағы ауылдың балалары звондайды. Жәке, қалайсың? YouTube қарап отырмын да, қалауым болып отыр деп. Маған сөйтіп ойынмен, бірақ өзінің маған ризашылығын білдірген, мен үшін ол білмей қандай қуаныш, жеткізе алмаймын. Мен сұрақтарым кенжеге ұнамай жатқан сияқты банальный сұрақтар қойып жатсың, деп қой жүрсе онда өзің. Жүргізуші ауысып кеткен ба, немене орын сұғырсы? Жоқ, андай Шах мырза мен камераға қасынан сұрайтын сияқты едік. Жоқ, одан емес, сыйламағандығы емес. Біреу тиісіп отырса, всегда тырысып қалатын едім ғой. Сөйтіп мен тиісіп отырғанға, наоборот, ал өзің қоя ғой деп отырғаның ғой. Енді сен қобалжып отырсың ғой, соны қояйын деген ғой. Сізге сұрақ, қыздың болашақ жарыңыздың бойынан қандай қасиеттерді көргенді қалайтын едіңіз? Және қандай бір жаман қылықтары болса, сіз үйленуге тойғайтын алып бармай, тоқтатып тастайсыз ара қатынасты? Так, бірінші сұрақ өте орынды. Қыздың әрине бірінші адалдық, мен үшін адалдық. Екіншісі ол сыйластық деп ойлаймын. Ер жігітті сыйлай білген әйел болашақта менімше енді отбасыда проблема болмайды деген ойдамын. Яғни әртүрлі болады ғой отбасыда, андай мына кекілжіңдер. Егер ең бас әйел кісі өз ер жігітін сыйлай білсе, онда ер жігіттің тарапынан қызға деген сыйластық 10 есе артады деп ойлаймын да, шыны керек. Ал енді жаман қылығы, сіз ара қатынасты тоқтатып тастайтындай жағдайға жетеді. Жаман болғанда ол қыз жақтан болса, менің ойымша ол недоверие ғой, недоверие, ревность. Недоверие, ревность, содан кейін сыйластық. Жоқ, сыйластық ол жаманға кірмейтін шығар.
Содан кейін, знаете, как еще скажу? Қыз получается... Беттен алып төстен шапса, енді бірі білет, бірі білмейді. Жандос негізі бірінші маусымда Замираның ең үлкен оппоненті болған кәдімгідей. Замираны мына жерде ешкім кәдімгі бас алмай, шеттен шығып бара жатқан кезде кәдімгі Жандос шығатын. Ей, қойсаш болды, не болды соншама деп кәдімгі қалай әңгімелер де болған бұл жерде. Жандостың бір шыдай алмайтыны қыз баласының кәдімгідей беттен алуы, кәдімгі «Ей, сен» деп жүкіп сөйлеуі. Өйткені Жандостың отбасында көрген дүниесі сондай ма. Ол кәдімгі оның басында әйелдің өзінің бір реке жеке рөлі бар. Және сол рөлден ауытқымауы керек ол. Егер ауытқыса бірден орнына қоятын сондай бір дүниесі бар. Ол қолы деген кәдімгідей ұрат деген мағынада емес. Бірақ жаңағы қолын қысып ұстайды кәдімгі. Тізгінді мықты ұстайды. Оған қалай қарайсың? Өте орынды деп ойлаймын. Орынды деп ойлайды. Жалпы арайлымның да жаңағы ер азаматтың алдын кесіп өтуге болмайды деген мінезі осы Жандосқа ұнап келгенде шығар. Бірақ нәтиже қандай болады екен, таныстық қалай жалғасады, арайлым кәдімгі қобалжуын басып сұрақтарын қоя ала ма? Енді жарнамадан кейін. YouTube арнасындағы көрермендердің сұрауы бойынша Жандос ерекше билеуші еді ғой. Биін сағынып қалдық дегенден кейін билетіп жатырмыз. Енді таныстықтары күшті әсерлі өтіп жатыр ғой, бірақ біз мына қолымызда тұрған сыйлықтарды таратып үлгеруіміз керек. Мына жерде не деген сурет, білсеңіздер, көрсеңіздер, құрметті ағайын, оны көрсете аламын ба? Былай көрсетейінші. Былай. Көрінді ба? Кімге екені белгілі сияқты. Келе жатқан махаббат күні құтты болсын. Бір-біріне сыйластық көрсетіңдер, тыңдай біліңдер, ұрыспандар, тәту-тәтті болыңдар, өмірлерің осы торт сияқты тәтті болсын. Бекболатқа тізгінді бер, өтініш деп Бекболатпен ағыркенді. Бекболатқа тізгінді бер, өтініш деген сөздер жоқ-ау, е? Бар. Бар ма? Жазылған ба кәдімгідей? Менің қолымдағы екі сыйлық бір адамнан негізі бір жерден келіп тұр. Бірақ екі жанға. Біріншісі біздің Маликаға. Сенің Малайзиядағы қолдаушыларыңнан қайта тұрып жүгіруге қақың бар. Өткен істерге уайымдамай, ешқашан сені жақсы көреміз дейді қысқасы. Мен сіздерді жақсы көремін, мен үшін әсінде күттеген. Бол, жыламашы, ботақан сол кішкенте. Мынау да сол кісілерден келіп тұр. Бұл қызығы Аружанға. Қолдаушы әпкетателерің. Екеуі жалпы бір аккаунттан келген, екі сыйлықтан. Мына жерде хаты бар және... Қайдағы қолдаушыларым ғой. Иә, сосын мына жерде сырға жіберіпті, кәдімгідей алтын сырға. Көлемді алтын сырға. Сен кәдімгідей алтыннан үй салатын болдың ғой. Мына жерде енді Камила ханым өзі тақып берсін депті, бірақ мынау сырғалар бір-біріне ілінген, кейін бағдарлама біткеннен кейін тақып берем міндетті түрде. Ал сонымен қатар бір сыйлық бар деп жатыр. Оқысам бола ма? Нені? Өй жанағы оқып бердің ғой, болдың, қайта-қайта оқудың не қажеті бар. Ал, пісімілі, мұна сыйлықтар кімге? Бұл сыйлықтар Камилаға келіпті. Қандай күшті? Бұл да қолдаушылардан деп ойлаймын. Жоқ енді Әлібек түсінбей қалмасын, бұл нағыз қолдаушылардан ғой деп ойлаймын. Мынау... Бұл да сол кісілерден жынағы Малика мен Аружанның қолдаушыларынан келген. Сол ма. Онда бұл кәмпитте саған тиесілі, Камилаға сыйлықтарын бердік. Ал енді уақытымыз тығыз, арайлым, Жандос келді, нақты өз қадамын жасап, отбасын құруға азақ уақыт қалды, тезірек-тезірек бақытты болуым келеді дейді. Таныстық жалғасады. Керемет, ендеше Жандос пен Арайлымның таныстығы жалғасады, біздің бағдарлама да жалғасады. Ертең бізде бүрсі күні ме? Ертең. Ертең жұма күні. Ал ғашықтар күні? Ғашықтар ертең күні. Ертең демек ғашықтар күні, Қозы Көрпеш Баян Сұлу күні. Құттықтаймыз, тойлаймыз, ғашықтарды ортаға шығарамыз. Қызық болады. Қызықтарымыз әдеттегідей 12:00-де ТК арнасында жіберіп алмаңыздар. Сау болыңыздар, бір болайық.